Семейде Таза Қазақстан акциясы басталды. Кәсіпорындар, қала тұрғындары мен белсенділер шаһардың шырайын ашу үшін абаттандыру жұмыстарын жұмыла атқарып жатыр. Облыс орталығы болғалы қаланың ажары кіріп, жол салынып, аулаларды қалыпқа келтіру жұмыстары үздіксіз жүріп жатыр. Таза Қазақстан акциясына Семейде 3000-нан астам кәсіпорын, 10000-нан аса тұрғын үлес қосқан. Әсіресе шаһардың шеткі аудандарына көңіл бөлінді. Соңғы жылдары көпқабатты тұрғын үйлердің аулаларын абаттандыруға да мән беріліп отыр. Тозығы жеткен балалардың ойын алаңдары жаңартылып, тал егіліп, есік алдындағы ескі асфальт ауыстырылып жатыр. Күн жылы болған кезде біраз жұмыстарды істеп тастағанбыз, ауламызды тазартып, қазір соны ары қарай жүргізіп жатырмыз. Біздің тұрғындарымыз шығып, ауланы тазалап, көк бірталай талы отырғызып тастадық, тағы да отырғызамыз. Қаланы қарап тұрсаңыздар, тазаланып қалған. Енді аулалар жасағаннан бері қаламыз кішкене жақсарып. Өзгерістер бар. Осында аулалар салып жатыр, жолдарды міне бәрін асфальттап жатыр. Енді міне өзіміздің немізді таза ұстайық деп көршілер шығып жұмыс істеп жатырмыз. Экологиялық акция мамыр айының соңына дейін жалғаспақ. Облыс орталығынан бөлек аудан ауылдарда да жаппай тазалық жүріп жатыр. 80 мың тоннадан аса қоқыс шығарылды. Бұл сенбіліктер тоқтатылмайды. Қала бойынша бұл сенбіліктер үнемі жүргізіліп отырады. Қала аумағында аула абаттандыру бағыты бойынша 46 ауланы абаттандыру жұмыстары жоспарланып отыр. Сонымен қатар 4 қоғамдық кеңістік қолданысқа берілу жоспарланып отыр. Биыл Семейде 40 көше жөнделеді. Жұмыс қазірден басталып кетті. Мемлекеттік бюджеттен қоғамдық орындар мен аула аумақтарын абаттандыру үшін арнайы қаражат қарастырылған. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.